Екібастұз өңірінде қыс 2022 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығулары өткізілетін болады. Ол болса төтенше жағдай орын алып қалған уақытта шұғыл әрекет ететін құрама жасақтың дайындығын тексерумен басталды. Тексеруді Екібастұз қаласы әкімінің орынбасары Азат Сарпеков өткізді. Шаһарымыздың төтенше жағдайлар басқарма бастығы Дәулет Көкенов алдымен өрт сөндірушілер, құтқарушылардың қызметі жайлы айтып, олардың арнайы техникаларымен таныстырды. Бұдан кейін коммуналдық қызмет кәсіпорындарының дайындығы да тексерілді. Бұл жерде Екібастұз коммунсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің техникасының саны көп екенін көруге болады. Және олардың басым көпшілігі жаңа. Настоящее время. Бұл шараға біз 54 бірлік техниканы шығарып отырмыз. Техниканың барлығы қыс мезгіліне дайын. Адамдарымыз да штаттық режимде жұмыс істеуде. Барлығы дайын. Техникаларымыздан бұнда 3 бірлік автогрейдер, 3 бірлік қалақты жүк артушылар, 10 бірлік жүк машиналары, 10 бірлік жүк артушылары, 20 бірлік тракторлар тұр. Бұдан басқа жаяу жолдарды тазалайтын техникаларымызды әкелдік. Жолда жұмыс істейтін 75 адамымыз бар. Жалпы айтқанда бұл кәсіпорын қыстың аязды және боранды күндеріне толық дайынбыз деп отыр. Екібастұз республикалық жол бойында орналасқаны белгілі. Осыған байланысты жолды тазалауға Екібастұздық кәсіпорындар да тартылатыны белгілі. Қыс мезгілінде жылыту маусымының өтуіне үлкен көңіл бөлінеді және оның апатсыз өтуі мақсатында жылу беруші Екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де авариялық техникалық тобын әрдайым дайындықта ұстайды. Дәл осылай Басагорводоканал, Горэлектросеть кәсіпорындарының авариялық техникалық командаларының дайындығы тексерілді. Олар да жылдың суық мезгіліне дайынбыз деп өз есептерін берді. Осылайша барлық құрам тексеріліп шықты. Бұл күні 200 бірлікті техника мен 300-ге тарта адам осы шараға қатысты. Және төтеншіліктер шұғыл әрекет етуге жұмылдырылатын қызметтер қысқа дайын деп есептейді. Сонымен бірге төтенше жағдай туындап қалған жағдайда шұғыл әрекет ететін құрама жасақтың құрамында 50 бірлік техника мен 200-ге таман адам бар екен. Шұғыл әрекет ететін құрама жасақ бүгінгі күні қыс мезгілінде орын алуы мүмкін кез келген төтенше жағдайға 100% дайын және Екібастұз қаласы мен ауылдық елді мекендердің тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге толық дайын. Қыстың суық және боранды күндері енді басталады, сондықтан төтеншеліктер сақ болуға шақырады. Екібастұз қаласының құрметті тұрғындары, Павлодар облысының төтенше жағдайлар департаменті қыс мезгілінде қолайсыз ауа райы кезінде жолдар жабық, ауа температурасы төмендеді деп телефонға SMS хабарламаларды тұрақты түрде жіберіп отырады. Ондай хабарламаларды алған кезде жолда жол жүру ережесін қатаң ұстанғандарыңыз жөн. Оған қоса алысуға шықпағандарыңыз абзал. Қыс 2022 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығулары қысқы кезеңдегі төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі іс-қимылдарға азаматтық қорғаудың мемлекеттік жүйесін жетілдіруге арналып өткізілуде.